Сағызда мал ауруы өршіп тұр. Сынама нәтижесінде 90-ға жуық әрі қарадан жұқпалы ринотрахиттік вирусты диарея анықталды. Қазір ауру ошақтары оқшауланды. Арғысын Аружан Ғали тарқатады. Ауданда белгісіз ауру өршігелі жұрттан маза қашты. Ауыл тұрғыны Клара Сәрсенбаеваның төрт түлігі бір күнде ринотрахиттік вирусы жұқтырған. Аң-таң болып қалған Клара бірден мал дәрігерін шақыртып емге кіріседі. Ауру өткен жылдың қараша айының соңында байқалды, 27-лерінде ауру шыққан жерде біз райондағы дәрігерлерге хабарладық, мал дәрігерлері келіп қарады, бәріміз қарадық. Сиырдың аузы көріктеп кетті, шөп ештеңе жемей тұрып алып, бірден жүріп кетті. Сосын біз қолдағы уыты жоғары антибиотиктермен егіп, қимылдай бастадық, Астанаға пат материал жібердік. Onun кейін әркім клиент әрбір тұрғын өзінің малының аузын уыты жоғары тұзды сумен жуды. Астанадан шешімі келді, вирусный ринотрахия және вирусный диарея деген диагноз қойылды. Қазір жаппа дезинфекция жүріп жатыр. 131 ошаққа 17 мың шаршы метр дезинфекция жасалды. Барлығы да тегін. Сонымен қатар осы кеселге қарсы 386 үйдің 2047 басына арна екпе егілді. Бір қуантарлығы ауырған малдың арасында өлім жетім тіркелген жоқ. Қызылқоға ауданы Сағыз ауылдық округінің тұрғындарынан 23 күні 3 қарашасында ветеринар мамандарға хабарлама түскен мал ауырып жатқан жөнде. Содан кейін барлық ветеринарлар жиналып, мал ауырып тұрған ошаққа барып, малды қарап, 7-8 малдың ауырып тұрған, қызуының көтеріліп тұрғанын анықтаған. Содан кейін 24 күні барып, сол жерлерден жаңа ауырып тұрған малдардан сынама алынып, 21 жыл 3 желтоқсанда сынақ қорытындысы келіп, инфекциялық ринотрахит, сиырдың вирустық диареясы ауруы анықталды. Барлық ауырған мал саны мүйіздер қара 98 сиыр мал ауырған, одан кейін 101 бас уақ мал қойлар ауырған, барлығы 199 бас. Осылардың бәрі емдеп жазылғаны 96 бас. Ауруға шалдыққан малдарды иелері бөлек қорада ұстайтын болған. Жейтін жем шөбіне бөлек, оларға артық жақындауға да қорқады екен. Себебі қазіргі таңда олар вакцина салып, дезинфекциядан өтуде. Қазір жағдай қалыпты. Ауылда 31 қаңтарға дейін карантин жарияланды. Сондай-ақ шектеу аяқталғанша төрт түліктің барлығына екпе жүргізу жоспарланып отыр. Аружан Ғали, Алихан Хайдар, жаңалық қызметі.